Сәлеметсіздер ме, қалдарыңыз қалай? Бүгін тақырып ғайбат жайлы болмақ. Ғайбаттың жалпы ең жаманы балаларға айтылған екен. Біреудің баласы жайлы, жалпы балалар жайлы ешқашан ғайбат айтпаңыз. Бәленженің баласы сондай екен, ананың баласы сөз ұқпайды екен, ананың баласы оқуда нашар екен, ананың қызынай кір қожалақ, қалай болса солай жүреді екен. Ананың баласы, мынаның баласы деп егер балалар туралы ғайбат айтатын болсаңыз, сіздің иығыңыздағы екі періште сенің де ұрпағың сондай болсын, сенің де ұрпағың сондай болсын дейді екен. Алла сақтасын. Ал егер жақсылық айтатын болсаңыз, бәленшенің қызынай сондай бір көркем мінезді, қалықты екен дейтін болсаңыз, ұлынай сондай екен дейтін болсаңыз, ол да солай екен. Сондықтан жалпы бала туралы, балалар туралы ғайбат айтуға мүлде болмайды екен. Жас келініңіз туралы, бәленбайдың қызы, күйеу баласы, келіні деп айтатын болсаңыз, иығыңыздағы екі періште сенің де ұрпағың, сенің де ұрпағың, сенің де ұрпағың сондай болсын дейді екен. Сондықтан жалпы ғайбат айтудан аулақ болайық.